Сәлем достар, менің атым Гүлмира. Біздер бүгін қазақ тілі сабағында тұрақты сөз тіркесі тақырыбымен танысамыз. Ғылыми тілде фразеология деп аталады. Құрамындағы мағыналары әр басқа сөздердің тіркесіп келіп, әбден қалыптасқан немесе басқа сөздермен алмастыруға болмайтын тілдік идеясын айтамыз. Мысалы, ит арқасы қиянда. Алыста. Ит болу. Қор болу. Ит байласа, тұрғысыз. Адам тұрғысыз. Қайталайын. Ит арқасы қиянда, алыста. Ит болу, қор болу. Ит байласа тұрғысыз, адам тұрғысыз. Сөйлеммен дәлелдесек. Марат ит арқасы қиянда, Маңғыстауда тұрады. Қайталап оқимын. Марат ит арқасы қиянда, Маңғыстауда тұрады. Бұндағы тұрақты сөз тіркесіміз ит арқасы қиянда, алыста. Ит болып өмір сүргенше тұрақты жұмыс тапқан артық. Қайталап оқимын. Ит болып өмір сүргенше тұрақты жұмыс тапқан артық. Бұндағы тұрақты сөз тіркесіміз ит болып өмір сүру, қор болып өмір сүру. Асан ит байласа тұрғысыз, пәтер жалдағысы келмеді. Асан ит байласа тұрғысыз, пәтер жалдағысы келмеді. Бұндағы тұрақты сөз тіркесіміз ит байласа тұрғысыз, адам тұрғысыз. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Қош сау болыңыздар.